Тағыр мәрте ассаламу алейкум Гүлен Қарақалпақ елі тағы да Қожайлы районы халқы. Міне мен тағы да Мұратбай Аралбаев Қалыкөл районынан Шарапат досыммен біргелікте осы Шарапат досымның каналына көрген болсаңыз керек Ражаппай ағамның шаңырағына келдім. Жаңа Құтылбек апамыздың шаңырағында болдым. Тағы бір мәрте қайталайман Бөкстен пайтақтымыздан бір сақи инсан 7 миллион ақша беріп еді. Кеше тағы сол инсан 1 миллион ақша беріп осы кеше Қожайлы ТВ каналынан апа сізді көрген екен. Сіздің атыңыз кім еді апа? Нұржүзім. Нұржүзім апама беріп қой деді 500 мың сомды. Сіз тағы Қожайлыда бір қиналып жатқан шаңырақ болса 500-ді сол шаңыраққа бересең деді. Жа 500 мың сом аманатыңызды құрметті достым Құтылбек апама бердім. Ертең каналдан көресіз. Мына берген тағы қалған 500 мың сом ақшаңыз осы шаңыраққа беріп кетсем, аға Ражаппай аға Нөкістен бір сақи инсанның атынан рахмет Құдайым. Табыларыңыз аман болсын Құдайым. Амин. Ашсын Құдайым. Әмесе бақтыларыңыз жатмаған Құдайым. Бізден кетпеген үшін. Құдайым әм оқты бақтыларыңыз жатмасын. Біздерді şu бұндай күндерге самаға Құдайым. Амин. Ендігімізде жақсы болып кетіп Құдайым. Аман сау жүз. Жасыңызға жасқа жыл Құдайым. Амин. Пайғамбар жасында мен биыл Құдай қалай. Құтты болсын. Амин. Рахмет. Құдайым şu мәртебеңіз аша берсін. Амин. Тілекларыңызға жете бірін, арзу арманларыңызға жетін. Құдайым әмбіше бақтыңыз жатмағай арман тілекларыңызға жете біргенсіз. Илайя амин Құдайым. Амин. Тағы да қосымша. Жақсы күндеріңізге сәттін. Ауырман. Құдайым. Тағы да қосымша. Жа Қожайлыда жүрген кезімде Нөкістен 108-де ағаш базарда істейтін ұста жігітлер қол телефоныма қоңырау қылып Мұратбай інім осы Қожайлыда болсын, ұлма Қарақалпақта қай жерде болса да қиналып жатқан шаңыраққа бір қалта ұнымыз, 5 литр ақ майымыз, тағы аз ғана продуктымыз бар деп еді. Ақ май мен продуктыны осы шаңыраққа беріп кетсем, жақ ұнды Құтылбек апамызға беруді ұмытып кетіпсіз, қайтадан қайтып барамыз, апарып береміз. Тағы да қосымша осы жерде осы замандасымыз мен танымаймын. Ассалаумалейкум. Бір жігіт келіп тұрған екен, түсірмей қойдым деп жатыр. Осы шаңыраққа беретін аманаты бар екен. Мінекей осындай жолшыбай өтіп бара тұрып, мінекей сақи инсанларымыз барына шүкір. Осы шаңыраққа қол көмегін берейін деп жатқан жігіттер келіп тұрған екен. Алла сіздерден разы болсын. Рахмет. Рахмет. Продуктыны алып жібер. Машина. Мінекей ағаларым, жаңағы ағаш базардағы берген продуктыңыз, ақ майыңыз осы шаңыраққа беремін. Апа. Рахмет. Нөкістен бір сақи инсанлардың атынан бір қалта ұнымыз бар еді. Оны Құтылбек апамыз да қиналып жатқан екен. Сол жаққа беріп қоямыз енді. Рахмет. Алла разы болсын. Рахмет. Ассалаумалейкум. Енді құр демепті. Өздерім түсірмей қояйық. Қате емес деді. Түсіруімізді қалемеді. Мына келіп жатқан инсандарға да бір қатеңізді беріңіз. Қатеңізді беріңіз аға. Ал Құдайым міне кетіп жатқан нелеріңіз Құдайым Алладан қашсын Құдайым. Беріп жатқан нелеріңіз, жәрдемдеріңіз Құдайым şu әбіше бақтыларыңыз жатпасын. Құдайым ал істек ниетлеріңізге жете бергенсіз Құдайым біздерді şu немізден бір халық қатарына қосылып кетуімізге тілектеспіз біздер. Амин. Амин. Рахмет Құдайым. Сау бол. Шаңыраққа әкеліп бердік. Ақ май менен продуктысын Ражаппай ағаның шаңырағына беріп қойдық. Бұл да кетіп баратын ұмытып кетіпсіз. Ізімізге қайтып келдік. Кешірімді болсын. Мына берген аманатыңыз мінекей ағаларым. Рахмет. Рахмет сізге.